Бразилияның Сан-Паулу қаласында футболдан әлем чемпионатын өткізуге қарсы тағы бір акция өтті. Жергілікті тәртіп сақшыларының мәлімдеуінше, шеруге 500-дей адам жиналған. Алайда ұйымдастырушылар айтқандай, қала көшелеріне мемлекет қаражатын чемпионатқа жұмсауға қарсылық білдірген 1000-нан астам адам шықты. Дегенмен, бұл жолғы демонстрация әуелдегідей қақтығыстарға ұласқан жоқ. Бейбіт митингіге жиналғандар үкіметтен ақшаны әлем чемпионатына емес, білім мен көлік инфрақұрылымына бөлуді талап етті.